зейнетақыға қатысты тағы бір жағымды жаңалықпен бөлісеміз. Елімізде ең төмен зейнетақы 15.273 теңге, орташа төлемі 20.179 теңге, ал ең жоғары зейнетақы 337.059 теңге. Бірақ жеке тұлғаның дерегін қорғау мақсатында оның есімін жариялай алмаймыз. Бұл туралы Алматыда өткен баспасөз мәжілісінде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры компаниясы басшысының орынбасары Сәуле Егеубаева айтты. Маманның сөзінше, жыл өткен сайын қордың жұмысы жүйеленіп келеді. Мәселен, осы жылдың 1 қазанына дейінгі зейнетақы жинақтарының жалпы жиынтығы 8,9 триллион теңге болған. Бұл өткен жылдың дәл осы кезеңіндегі көрсеткішпен салыстырған 1,4 триллион теңгеге артқан. Жыл басынан бергі өсім 1,1 триллион теңгеге жетіп, 14%-ға өскен. Ал биылғы 9 айдың ішінде қордан 130,9 миллиард теңге зейнетақы төленген. Электронды қызметтердің барлық түрін жетілдірудің арқасында осындай жағдай, нәтиже деп айтуға болады, нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Соның есебінен сыйақы көлемі азайып жатыр жыл сайын. Жаңағы мен айтып кеттім ғой, инвестициялық табыстан келесі жылға, мысалға, ол 5%-ға азаятын болады. Ал зейнетақы активтерінің айына 0,015% көлемінде азаятын болады. Қазіргі кезде ол мысалға 0,025%.